Аманат партиясының облыстық филиалында мирас азаматтық қоғам мен мәдениетті дамыту жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Отырысқа қоғамдық қор мүшелері, мәдениет пен кітапхана қызметкерлерімен қатар өнер жанашырлары да қатысты. Басқосуда қоғамда рухани құндылықтарға негізделген ұлттық идеология жай-күйі талқыланып, мәдени мұра аясында атқарылып жатқан жұмыстар талқыланды. Соның бірі өңірдегі мемлекет деңгейінде ерекше қорғалатын мәдени ескерткіштер мен көне орындарды сақтап қалу мен реставрациялық қайта қалпына келтіру жұмыстары талқыға түсті. Сонымен қатар жиында өңірден шыққан тарихи тұлғалардың есімін ұлықтау мақсатында ғылыми-практикалық конференциялар мен экспедициялық мақсатта халықаралық деңгейде іс-сапарлар жоспары бекітілді. Биыл өздеріңіз білесіздер, біздің Атырау өңірінде дүниеге келген болмаса табандарының ізі қалған, қолдарының табы қалған деп айтамыз көптеген жаңа тұлғалардың атаулы даталары. Осыларға байланысты жаңа атқарылып жатқан шаралар, солардың ішінде ең ірісі, ең не деп айтады, үлкен қайраткер Бейбарысқа байланысты, Бейбарыстың 8 жылдығы осыған байланысты өңірімізде атқарылып жатқан жұмыстар туралы, болмаса ақиық ақын батыр біздің Махамбет атамызға байланысты атқарылып жатқан жұмыстар, күйдің атасы Құрманғазыға байланысты атқарылып жатқан, болмаса алаштың ардагері Халел Досмұхамбетовке байланысты атқарылып жатқан өңірдегі үлкен мәдени шараларға байланысты кеңес мүшелеріне үлкен ақпарат бердім. Және алда қандай атқарылмақ жұмыстар, солардың ішінде біздің өңіріміз, өздеріңіз білесіздер, ертеден адам қоныстанған, болмаса үлкен мәдениеттің табы белгісі қалған жерлер, соның бірі де бірегей мына сарайшық қалашығы, оның сыртында мына тас кешу керуен сарайына байланысты да осы атқарылып жатқан, болмаса алда жасалмақ, жасалу керек жұмыстар туралы ақпарат бере кеттім.